Маған жала жауып жатыр деп полиция департаментінің өзін сотқа берген Шымкенттік шенеуніктің ақыры ресей азаматы екені анықталды. Бүгін Шымкент қалалық спорт басқармасының басшысы Олег Почиваловтың шама бойынша басталған іс соттың қарауына түсті. Судьяның сөзінше шенді 2005 жылы ресей елінің азаматтығын, ал одан 14 жыл бұрын жеке куәлігін алған. Оның барлығы тиісті орындарға тіркеліпті. Тергеу кезінде сол орындардан хаттар алынған. Барлығы жалған деп шырпыры болған басқарма басшысымен қоса оның сенімді өкілдері сотқа ешқандай да теріс дәлел келтірмепті. Сондықтан шенеуні Қазақстан азаматтығынан айырылды. 2005 жылы Почивалов азаматтық алған Ресей Федерациясының. 2007 жылы паспортын алған. Сол құжаттарының барлығы Ресей Федерациясының ішкі істер министрлігінің хаттарымен өз дәлелін тапты.